армысыздар, қадырменді жанкүйерлер, футзалдан Қазақстан чемпионатының жаңа маусымы бастауын алып жатыр бүгін құрметті футзал жанкүйерлері, фанаттары. Кеше Қазақстан Суперкубогы өтті, Семей мен Қайрат командалары ел Суперкубогын сарапқа салған болатын. Енді бүгін чемпионаттың алғашқы туры, алғашқы ойын Атырау қаласында жаңа маусым біріншілігінің аясында Атырау мен Ордабасы командалары күш сынасады. Жергілікті ұжым, әдетте біз жасылдар деп айтып үйреніп қалған Атырау, бүгін ақ түсті формада өнер көрсетеді. Ал 8 Азат Қайыржанов 11 және Лукас Розенский 16-ші нөмір аяттың экс ойыншысы осы маусымда Ордабасы сапында өнер көрсетеді. Сонымен Атырау оң қапталар арқылы шабуылда қақпаға соққы бақталды. Денис Бегамандығыұлы қырғызстандық футболшы, футзалшы жаңа маусым алдында. Розенский қақпаға қарай алған жоқ, және алғашқы гол Қазақстан чемпионатының жаңа маусымдағы алғашқы голын Қазақстан футзалындағы алғашқы парагвайлық Оскар Андрес Мартинес соғып отыр. 14-ші нөмірлі ойыншы ыңғайсыздау позиция секілді көрінген, дегенмен қақпаға 2021 жылы екінші орын алып, ел біріншілігінде Чемпиондар Лигасына жолдама алған болатын, қақпаға соққы қауіпті пиялы тепкен доп қазір қақпаға тура енген жоқ. Селезнев командасын құтқарып қалды. Демек қазір қонақтар бұрыштама орындайды. Осы маусымда кім мықтыны анықтайды, әдеттегідей тұрақты чемпионат. Одан кейін плей-офф кезеңдері. Атырау шабуылда қақпаға соққы да жасалды, дегенмен Наурызбек Амандықовтың тепкен добы қақпадан әлдеқайда биік кетті. Командалардың бірі болған Тұлпар талай рет финалға шықты. О, қазір таразы басы теңесіп кетті. Бір де бір күтпеген жерден Атырау ойыншылары есепті тең қылды. Джоната бізге режиссерлар бразилиялық ойыншыны көрсетіп жатыр. 33-ші нөмірлі соққы жасауға мүмкіндік бар, және есеп 2-1. Есеп 2-1. Атырау камбэк жасауды бастап кетті. Бұл голдың авторы Габриэль Аугусто, бразилиялық ойыншы. Алыс бұрыштан жақсы ашылды да допты бағдау үлетті. Өмірзақовтың қақпасында тулатты. Атырау өз мүмкіндіктерін іздеді, және өз мүмкіндіктерін тапты. Ой, қазір қорғанысы қателесті. Ордабасы бірден таразы басын теңестіріп тастады. 2-2. Қорғаныста былай ойнауға болмайды. Атырау жаңа ғана алға шыққан еді, бірден гол өткізіп алды. Ордабасы Есениязов ортаға ойысты, соққы Бағдаулет Өмірзақов кері қайтарып тастады. Атыраудың алғашқы голының авторы жақсалды өтті қарсыласын. Артқа пас, Алисын соққы сәл ғана биік кетті. Оскар Мартинес қорғанысы тамаша ойнады, және алаң иелері бұрыштама орындауға мүмкіндік алды. Бірақ Атырау допты тамаша тартып алды. Габриэль соққы жақын бұрышты көздеген бразилиялық Бағдаулет Өмірзақов командасын құтқарды. Байзақов Алисын жоқ, соққы жасай алмайды, артқа шегінуге мәжбүр. Джоната қақпа маңына пас, Габриэль үлгірген жоқ, дәл соққы бақтай алмады бразилиялық ойыншы. Джонатанның басы тамаша болған. Алисын қақпа маңына көтерді, және жоқ, соққы жасай алған жоқ. Кездесу бітті, 2-2. Ордабасы сырт алаңда Қазақстан чемпионатының алғашқы туры аясында Атыраумен ұпай бөлісті. Есеп 2-2. Мұнайшылар мен шымкенттіктер Қазақстан чемпионатының жаңа маусымын әдемі көрікті ойынмен ашып берді. Бірінші таймда шымкенттік команда алда тұрған, үзілістен кейін Атырау
2-1 есебімен алға шықты, бірақ ақыры шымкенттіктер таразы басын теңестіре алды. Осылайша